Батыс Қазақстан облысында электр сымдарына қырау қатып, жарық беру ісінде қиындықтар туындады. Бұл жағдай Орал қаласы мен облыстың бірнеше ауданында қалыптасып отыр. Қазір қараңғылық құшағында қалған Сырым ауданын жарыққа қосумен арнай жасақ қызметкерлері айналысуда. Ал Қазталов ауданын қуат көзін уақытша Ресейден алуға мәжбүр. Облыс аумағында да әлде қолайсыз ауа райы сақталып отыр. Алғалда ауа райы салдарынан электр сымдарына мұз қатып, бір-біріне тиген соң үзіліп жатыр, дейді мамандар. Қалпына келтіру жұмыстарына жергілікті тұрғындар мен Батыс Қазақстан электр желілерін таратушы кәсіпорынның 100-ге жуық жасағы жұмылдырылды. Егер жаңа оңтүстік аудандарын алатын болсақ, жалпы сол жақтан басталды күні бүгін. Бөкейорда ауданы, Жәнібек ауданы, Қазталов ауданы, Жаңғал ауданы бірінші жаңағы үзіліс сол 109-шы электр желісінде орын алды. Оған енді біздер бригада жіберіп, өзіңіз білесіңдер, осыдан жаңағыдай Жаңғала Индер аралығындағы линия ғой электр желісі. Соған бригада барып, бәрін реттеп, қазір күні бүгін бері келе жатыр.